Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер, ғажап пен сұмдық арнасына қош келдіңіздер. Осыдан 100 миллион жыл бұрын динозаврлар өмір сүрген деген аңызға бірі сенсе, бірі сенбейді. Тіптен динозаврлар жер бетін басқарған деген аңыз да бар. Дегенмен Алланың қалауымен 60 миллион жыл бұрын үлкен жарылыстың, не болмаса климаттың өзгеруімен олар түгел бір қалмай қырылып қалған. Тарихи аңызға айналған динозаврлардың жер бетінде өмір сүргенін археологтар олардың алып сүйектерін табу арқылы сан мәрте дәлелдеген. Динозаврлардың алып сүйегін арнайы археологтардан бөлек қарапайым адамдарға да кездесіп жатады. Бүгін сіздердің назарларыңызға жерден табылған динозаврлардың алып сүйегін айта келе, Алла Тағаланың қалағанын жаратушы құдірет есе екенін жеткізгіміз келеді. Жақсы көрілім болсын. 2012 жылы Аргентинаның оңтүстік бөлігінен қарапайым малшы 2,5 метрлік алып сүйек тауып алған. Малшы әле жер иесі Оскар Мюнға хабарласып, өзінің ғажап дүние тауып алған жеткізеді. Оскар сүйекті көре сала, оның ежелгі жануарлардың қаңқасы екенін және тарихи құнды жәдігер екенін ұғынып, жергілікті палеонтологиялық оқымыстыларға хабар береді. Оқымыстылар алып сүйек табылған жерден бір емес 6 бірдей динозаврға ұқсас алып жануарлардың қаңқасын тапқан. Оқымыстылар 6 бірдей алып жануарлардың бір мезетте бір жерде қаза болуына қарағанда дәл осы жерде су болған болу керек деп болжайды. Кейін су тартылып, құрғақшылық болып, соның салдарынан алып жануарлар қаза тапқан деген тұжырымға келген. Дегенмен ғалымдардың айтуынша 2012 жылғы бұл табылған қаңқалар ешбір динозаврлардың түріне жатпайды. Тым үлкен ерекше жануарлар. Сол себептен ғалымдар оларды Патоготитан майорум деп атайды. Бұл атау қаңқалары қатабылған мекеннің атауымен байланысты. Ғалымдар бұл алып жануарлардың қаңқасын осы уақытқа дейін ең алып деп есептелген аргантинозаврының сүйегімен салыстырған. Ескі аргантинозаврдың қаңқасына қарағанда 2012 жылы табылған алып жануарлардың сүйегі 10 метрге үлкен болып шығады. 2018 жылы табылған алып динозаврлардың болжамды қаңқасы құрастырылып шығарылып, ол жер бетіндегі мекен ететін ең алып динозавр болып есептеледі. Болжам бойынша ғалымдардың құралған қаңқаларының ұзындығы 37 метр деп аталған, ал салмағы жобамен 76 тоннаға дейін тарту мүмкін делінген. Былайша алғанда өзіміз күнделікті көріп жүрген ең алып деген 10 пілдің салмағын құрайды. Енді ғалымдардың зерттеу нәтижесінде бұл алып жануарлардың мойнының ұзындығының өзі 20 метр, ал құйрығы 15 метр болуы мүмкін деп тұжырымдалған. Одан қалды зерттеушілер бұл жануарлардың табылған сүйектерін олардың балаларының секілді деп есептейді. Егер бұл табылған жануарлардың баласының алып сүйегі осындай болса, өскен үлкендерінің алыптығы қандай болғанын ойлай беріңіз. Бұл жануарларды алып титанозаврлардың құрамына жатқызғанымен, оның алыптығы әлемдегі шөп көректі жануарлардың ішіндегі ең үлкен болып есептеліп отыр. Зерттеуші ғалымдардың айтуы бойынша, бұл алып жануарлар құр шөппен ғана қоректенбей, тастарды да қорегеткенде болжам жасалған. Динозаврлардың жер бетінде адамзаты болмай тұрып мекен еткендігін дәлелдегенімізбен, олардың қаңқалары жер бетінің кез келген жерінен табыла бермейді. Көп жағдайда динозаврлардың сүйегі оңтүстік Америкадан табылғанымен, кейбір Африканың бөліктерінен, Евразияның бірнеше жерлерінен де табылған көрінеді. Тек Азияның ешбір бөлігінен динозаврдың сүйектері қаңқалары табылмапты. Бірақ кім біледі, қалыңдығы 7 қабат жердің астында не жатқанын. Мүмкін Азия құрлығынан да, тіптен оның ішінде Қазақ жерінен де динозаврлардың сүйегі табылып қалар. Енді оның анығын жалғыз Алла біледі. Осындай алып жануарлардың бір мезетте қырылып қалғаны, олардың болуының өзі Алланың қалауы, Алланың құдіреті емес пе? Егер динозаврлар тірі қалғанда, адамдарға үлкен қауіп төндіріп, адамдар мүмкін қырылып қалатын шығар. Сондықтан да Алла Тағала олардың жойылуын қалаған болуы мүмкін. Әрине, нақты анығын тек Алла біледі. Біз үшін анығы сол жер бетінде алыптығы ақылға сыймайтын жануарлардың мекен еткені. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау, саламатта болыңыздар.